өзім өзіме сондай мақсат қойдым. Мен қазақша сұхбаттарды жазамын деп. Өйткені мен, мысалы, мен Алексей сияқты менің құрбыларым бар, Оксана Петерс, ол да мысалы Шымкентте өсіп. Достарыңыз бар? Достарым, иә, Максим Рожин, Алексейге қарап, Алексей сияқты құрбыларым бар деген. Оксана Лоскутова, олар да қазақша мысалы жақсы біледі, иә. Өйткені олар мектепте, балабақшада қазақша, да, балабақшасына барды. Ал мысалы мен ол совет үкіметі, совет идеологиясы. Мен әрине там орысша балабақша, орысша мектеп. Мен өзім Жаңарқада әр жазда мен апамен атамның үйінде болдым. Әрине мен қазақ тілін білемін, бірақ мен ойладым, осындай жалпақ тілімен мен эфирде сөйлемеймін деп. Маған сондай Оксана Петерстің тілі ұнайтын, әдебиет, әдеби сондай. Сол үшін мен 3 жыл бұрын ойладым, мақсат қойдым, мен қазақша сұхбарды жазамын. Өйткені, мысалы, жақында, 2 күн бұрын Жахан мен, Жахан Отарғалиевпен қазақша сұхбарды жаздық. Менің ойымша ол хит болатын шығар, өйткені күшті сұхбат. Содан мен байқауымша, мен қазақша сұхбаттар жазғанда, олар басқаша болады. Ол сондай жылы сұхбат, күлкілі сұхбат, аудиториясы басқа. Бірақ орыс тілінде де орыс тілі жаман деп айтуға болмайды. Өйткені мен ағылшын тілінде үйреніп жатырмын. Мысалы, шетелге барғанда мен ағылшын тілінде әрине сөйлесе аламын, өзіме атай аламын. Ойыңызды айтып жеткізе аласыз. Менің ойымша, Чехов айтты ғой, қанша тіл білесіз, сонша ретсіз адамсыз. Өйткені ол саған возможность берет. Мүмкіндік берек. Бірақ, мысалы, менің байқауымша, менің аттерім Өркен Кенжебек. Мысалы, даже Нұрбегул. Кейде қазақтар орыс тілін, мысалы, пайдаланады, қолданады. Ағылшын тілінде, мысалы, там, бірдеме айтқанда, допустим, там... Қоғамдық жерлерде, автоматты түрде, автоматты жерде. Өйткені, мысалы, біз Қазақстанда тұрамыз ғой, бізде... Көп ұлтты мемлекет біз. Да, көп ұлтты. И содан кейін біз, мысалы, қазақша орша, біздің мұйға ол күшті деп ойлайын. Мен орыстардың ортасында өстім жалпы. Оралдың қызымын ғой, Кілең, Бабылуба, Тет Таня дегендердің ортасында өстім. Бірақ бізде үйде әжемдің талабы сондай болды, Динара ханым. Үйге кірген кезде табалдырықтан аттағаннан бастап, қазақ тілді сөйлемесең жауап бермейтін. Әжемнің арқасында мен таза қазақ тілді жақсы біліп қалдым. Бірақ енді кейде сізге таңғалатыным, мен тіпті жақсы көретінім, мақтанатыным, сіз қазақ тілді кейде келсін келмесін қателесіп жатсаңызда қысылмай, соны әдемі ойыңызды жеткізе аласыз. Және содан жаңағы өзіңізге тіпті мақсатты қойып қойғансыз сұхбаттардың барлығын. Менің ойымша, мысалы, сұхбат жазғанда қай тілде алсаң да, мысалы, мен ағылшын тілінде де алуға болады, сенде ақпарат болмаса, миыңда, онда сен ешқандай тілде сұрақтарды қоя алмайсың. Әрине. Менің ойымша, біріншіден, мысалы, маған сынайды, Динара, сен қазақша үйреніп жатырсың, біз жақсы сөйлемейсің, жақсы, бірақ менен пайда көп, мен сұхбат жазам, отандық өнемді жасаймын, ал мысалы басқа адамдар бар, олар таза қазақша сөйлейді, бірақ жұмыс істемейді, іштеме жасамайды. Соларға, мысалы, соларға жазыңыздар, айтыңыздар. Ал мен үшін, мен білмеймін, мен өзім... Әрекет бар дейсіз оған. Әрекет бар.